Менің түсіндіретін тақырыбым квадрат теңдеуді шешу. Енді квадрат теңдеу дегеніміз алдыңғы видеода түсіндірген едім, қандай теңдеулер квадрат теңдеу деп аталады, негізгі шарттары қандай, келтірілген, келтірілмеген, толымды, толымсыз боп бөлінеді деген. Міндетті түрде а деген коэффициент 0-ге тең емес. Демек x квадрат болғаны үшін ол квадрат теңдеу деп аталады. X болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Бірақ жалпы түрдегі формуласы мынау ax квадрат плюс bx плюс c. Енді а, б, с коэффициенттерін ажырата білуіміз керек. Егер бізде мысалы 3x квадрат плюс 5x минус 7 тең 0 болатын болса, квадрат теңдеудің коэффициенттері қаншаға тең десе, а тең 3-ке, б тең 5-ке, с тең минус 7-ге. Міне, минус 7-ге, өйткені жалпы формуласында мына жақта плюс болып тұр. Енді бірінші тұрған а, екінші тұрған б, үшінші тұрған с деп жаттап алуға болмайды. Өйткені орындар ауысып кетуі мүмкін. X квадраттың алдындағы а, x-тің алдындағы b бос тұрған мүше c деп айтқан едім. Егер нандай болатын болса, 1 минус 2x квадрат плюс 4x тең 0 болса, мысалға а тең 1-ге, б тең 2-ке, c тең 4-ке деп айтуға болмайды. Міне x квадраттың алдындағы а, міне x квадрат, оның алдында қандай коэффициент тұр? Оның алдында минус 2, а тең минус 2, б тең болады 4-ке, c тең болады 1-ге, міне мына жақта. Сонда коэффициенттерді дұрыс ажырата білу маңызды, өйткені біз қазір осы квадрат теңдеуді шешуді үйренеміз. Енді квадрат теңдеуді шешу үшін біз мынандай формулаларды қолданамыз. Дискриминант деп аталатын сан есептейміз, міне d деп белгілейміз, b квадрат минус 4ac. Бұл сан бізде дискриминант деп аталады. Енді кез келген сан оң сан болуы мүмкін, теріс сан бұл дискриминант. Дискриминант, қате жазып қойдым, дискриминант. Кез келген сан оң сан болуы мүмкін, немесе теріс сан болуы мүмкін, е? Болмаса 0-ге тең болу. Үш жағдай бар демек. Бірінші 0-ден үлкен. Енді қазір үш жағдай қарастырамыз. Міне, бұл дискриминант 0-ден үлкен болуы мүмкін. Дискриминант 0-ге тең болуы мүмкін. Екінші жағдай. Үшінші жағдай дискриминант 0-ден кіші болуы мүмкін. 0-ге тең болуы мүмкін. Дискриминант 0-ден кіші болуы мүмкін. Енді қараймыз. Демек, формуланы оңай есте сақтау, міне, ортасындағы санның квадраты минус, міне, екі жағындағы төрт еселенген, міне, міне, екі жағындағы бөменсінің төрт еселенген көбейтіндісі. Мына ортасындағы квадраттаймыз минус екеуінің көбейтіндісі. Ортасын квадраттаймыз минус екеуінің. Сосын мына жерде b оң сан болсын, теріс сан болсын, квадраттаған кезде оң сан шығады. Ал мына минус формуланың минусы, а, c коэффициенттерінің минусы бар болса, мына көбейткен кезде оны міндетті түрде ескереміз. Ары қарай, енді дискриминантты тапқаннан кейін егер оң сан болса, онда екі түбірі болады. Екі түбірі бар. Егер теріс 0-ге тең болса, бір түбірі бар. Түбір деген сол x-тің мәні теңдеудің шешімі деген сөз. Ал теріс сан болса, дискриминант теріс болса, 0-ден кішкентай болса, ол ең оңай жағдай, біз түбір жоқ деп айта саламыз, бұл түбір жоқ дейміз де, сонымен бізде есеп бітеді. Енді екі түбір бар, ол екі түбірді қалай табамыз? x1 және x2 деп белгілейміз. Сонда мына жерге жазамыз. x1, 2 тең болады минус b плюс минус түбірдің астында d. Мына квадрат түбірді біз осыған дейін өткен едік 8-ші сыныптың басында. Міне, мына жерде тұрған b-ны қарама-қарсы барлық уақытта минуспен аламыз деп ойлап қалмау керек. Егер плюспен берілсе минуспен, минуспен берілсе плюспен, b-ны қарама-қарсы таңбамен аламыз деп айтамын мен. Минуспен емес, қарама-қарсы таңбамен. Өйткені мына жақта берілгенде минус болса, оны плюс қылып аламыз. Мына жерде неге плюс минус деп жаздым? Өйткені егер бізде түбірдің астында 25 болатын болса, бұл 25 ненің квадраты? Плюс 5-тің де, минус 5-тің де квадраты 25 болады ғой. Сондықтан түбірден бұл жерде плюс минус 5 шығады. Минуспен шыққан және плюспен шыққан екі жағдай қарастырамыз. Міне сол үшін жаздым. Енді екінші жағдай. Бір түбір бар деген x1, 2, екеуі бір-біріне тең. Міне, мына дискриминант 0-ге тең болса, түбірдің астында 0 ол 0-ге тең болады ғой. Демек, мына нәрсе мүлдем бізде жоқ болады. Сонда не қалады? Минус b бөлінген, минус b бөлінген 2a. А үшіншісінде тек қана түбірі жоқ. Енді осы формуланы қолдану арқылы 2-де 30-шы есепті шығарып, мысалдармен ары қарай толықтырып түсіндіремін.
Ары қарай біз жаңа айттық дискриминанттың формуласын, қазір қайтадан жазамын есте сақтау үшін. Басында коэффициенттерді жазсақ та болады, жазбасақ та болады, бірақ басында түсінгенше коэффициенттерін жазған дұрыс. Мына коэффициент қаншаға тең? X квадраттың алдындағы сан 1-ге тең. B қаншаға тең? B 7-ге тең. C қаншаға тең? C минус 60-ға тең. Ал мына екінші теңдеуде A қаншаға тең? Бұл жерде белгісіз Y болып тұр. Міне Y квадраттың алдында коэффициент 1-ге тең. Y-тың B-ның алдында B бізде 10-ға тең, ал C тең болады. C тең болады минус 24-ке. Минус 24-ке. Енді міне біріншісінде дискриминанттың формуласын қайта жазамын. Дискриминанттың формуласы B квадрат тең болады минус 4AC. Демек, міне бізде B квадрат ол 7-нің квадраты, азайтылған 4. А 1-ге тең, С минус 60-ға тең. Тең болады. 7-нің квадраты 49. Мына минус пен минус плюс болып кетеді. Плюс 240. 240 пен 49 болсақ 289. Бұл қандай санның квадраты? 17-нің квадраты. Енді мүмкіндігінше 30-ға дейінгі сандар. 30-дың квадраты 900. Демек ол ары кетсе 1000-ға дейін барады ғой. 30-ға дейін мүмкін болса, одан да көп. Жаттаған қайта есе сақтау қабілетін дамытады. Сандардың квадраттарын жатқа білу маңызды. Және жақсы, жылдам есеп шығарамыз. Енді x1, x2-ның формуласы қандай еді? Минус b плюс минус түп арасында d бөлінген 2 дедік. Әдейі формуланы жазып жатырмын. Есте қалсын деп, біз жамен жаңа айттым. B-ны қарама қарсыстан бамен аламыз. Егер мына жерде плюс болса минус пен, минус болса плюс пен. Біздің есебімізде плюс екен, демек біз минус пен аламыз. Минус 7 плюс минус. Түбірдің астында 289 бөлінген 2 көбейтілген а. А бізде 1-ге тең. Тең болады, мына жерге жазам. Минус 7 плюс минус. Мынадан қанша шығады? 17 шығады. Түбірден өткені бұл 289 17-нің квадраты бөлінген 2 тең. Енді мен бүйтіп қоямын да x1, x2-ні табамын. X1 бізде қанша болады? Минус 7, минус 17. Міне мынаны минус пен және плюс минус дегеннің мағынасы бір рет минус пен алып есептейміз. Екіншісінде плюс пен алып. Ну, кейде орындар ауысып жатады. Бірінші плюс, осын минус болды. Бірақ негізінде бірінші кішкентай минус түбірді алып есеп әдетке айналдырған дұрыс. Бірақ екеуде қате емес қайсысын бірінші алсақ та. Енді қараймыз. Екі теріс санның қосындысы минус 17 мен минус 7 минус 24 болады. Мен әдейі біріншісін толық жазып жатырмын. Кейінгілерінде бірден есептеп минус 7 әбден жаттыққан кезде минус 7 минус 17 минус 24 деп бірден есептей салуға болады. Мына жерде минус 12 болады. Минус 7 плюс 17 ол бізде 10 болады. 10 дегенге бөлсе 5 болады. Сонда мына теңдеудің түбірлері берілген бірінші теңдеудің түбірлері ол бізде x1-іміз тең болады минус 12-ге, x2-іміз тең болады 5-ге. Міне екі түбірі бар екен. Енді ары қарай жаттығу үшін тура осылай міне екінші теңдеуді шығарамыз. Дискриминантын есептейміз. Бұл жерде мүмкін қазір кішкене қысқартып жазамыз. B квадрат 10-ның квадраты азайтылған 4ac. А мына жерде минус 24. Енді қараймыз. Мынау қанша? 10-ның квадраты 100 қосылған. Минус пен минус плюс болады 96. Тең болады 196. Бұл 196 14-тің квадраты болады. Енді x1, 2. Мына жерде мен жаңа айттым, b-ны қарама-қарсы таңбамен аламыз дедім. Плюс болса минус пен, ал мына жерде минус болып тұр. Демек мен мына жерге не деп жазамын? Плюс 10 деймін. Плюс минус түбір астына 196 деп жазбаймын. Бірден 14-ті шығарамын. Өйткені бұл 14-тің квадраты. Енді мына жерде 2 көбейтілген а, а бізде 1-ге тең, 2-ні 1-ге көбейтсем 2 болады. Міне бірден жазып кетемін осылай. Тең. Енді міне осы жерде жаңағы мына жерде айтқандағыдай қысқа жолмен есептеймін. Міне 10 минус 14 қанша болады? Минус 4, минус 4-ті 2-ге бөлсек минус 2. 10 плюс 14 24, 24-ті 2-ге бөлсем 12. Демек мына теңдеудің жауаптары минус 2-мен бізде болады екен 12 плюс 2. Енді мен былай арасын бөліп қойсам да болады мына жақпен. Енді дәл осылай үшіншісімен төртіншісін қарастырып шығамыз. Дәл жаңағындай мына жерде коэффициенттер қаншаға тең екенін тауып аламыз. А коэффициент қаншаға тең? М квадраттың алдында 1-ге тең. Б қаншаға тең? 1-ге тең. С қаншаға тең? Минус 90-ға тең. Дискриминанттың формуласы қандай еді? Ортасындағының квадраты екі жағындағыны
екі жағындан көбейтем де, төртке көбейте салам дедім. Бірдің квадраты бір болады, екі жағындағыны көбейтсем минус 90, оны минус төртке көбейтсем плюс 360. Міне жаңағындай барын жаз жатқан жоқпын, ұжы кішкен жылдамырақ параққа өзіміз орындап, салыстырып, тексеріп көреміз. Болмаса басқа нөмірлерді міндетті түрде орындап шығамыз осы тақырыпқа берілген. Енді M1-2, мен жаңа екіншісінде шатасып кеттім, X1, X2 деп кеттім, ол жерде Y арқылы теңдеу берілген еді, мен Y1, Y2 деп жазуым керек еді. Белгісіз мына жерде M болып тұр, мына жерде T болып тұр, сондықтан M1-2 деп жазамын. Дискриминант 0-ден үлкен, 2 түбірі бар. Барлығында осылай болып жатыр. Енді жаңа айттық, B-ны қарама-қарсының бамен аламыз. B, міне ол бірге, бізде бірге тең, біз оны минус 1 деп аламыз, плюс минус. 361 ол 19-дың квадраты, түбірастан 19 шығады. 2 көбейтілген А. А бізде бірге тең, сондықтан 2-нің өзі болады. Тең. Енді мына жерде минус 1, минус 19 қанша болады? Минус 20. Оны 2-ке бөлсек, минус 10 болады. Минус 1, плюс 19 ол қанша болады? 18. Оны 2-ке бөлсек, бізде 9 болады. Сонда мына есептің жауаптары M1-іміз минус 10-ға тең болады. M2-іміз бізде 9-ға тең болады. Келесі 4-сінде енді не дейді? Бізде дискриминант А коэффициент Т квадратын алында 3-ке тең, Б коэффициенті 7-ге тең, С коэффициенті 4-ке тең. Дискриминант не болады? Б квадрат минус 4АС. 3 көбейтілген 4. Арғарай, 49-дан азайтамыз, мына екеуін көбейтсек 12, 12-ні 4-ке 48. Сонда бұл бізде 1 болады. Енді түбірдің астынан 1-дің квадраты 1 болғандықтан 1 шығады. Міне, бұны қарама-қарсымен алсын, минус 7 плюс минус 1, бөлінген 2 көбейту 3. Сонда бізде не болады? Минус 7 минус 1, бұл минус 8 бөлу 6, минус 7 плюс 1, минус 6 бөлу 6. Мына жер минус 1 болады, ал мына жер минус 4 бөлінген 3 болады. Сонда Т1-іміз минус 4 бөлінген, мұны қысқартып, минус 4 бөлінген 3 дегеніміз минус 1 бөтін 3-тен 1, ал Т2-іміз тең болады минус 1-ге. Міне осымен есебіміз аяқталды.